Армысыздар, ардақты атыраулықтар мен қала тұрғындары. Бүгін халықаралық деңгейде ерекше аталып келе жатырған Әкелер күні біздің еліміздің төрінде де үлкен бір ерекше құрметке ие болып, Әкелер күні арнайы үкіметтің қаулысымен біздің елде де атап өтілуіне байланысты баршаңызды бүгінгі Әкелер күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Қазақ қыран, қанатың мүлде талмасын, ұлы отан, егілген гүлдей жайнасын. Қанықпын терең тарихыңа, атамекен жұртым, еліме бүгін жоспарым. Қазағым жайлы көгінде ашық аспаным, болсын шыдайым асудан асып жастарым. Сен гүлденмелер қазағым алға, қазағым менің. Еліме бүгін жоспарым, қазағым жайлы көгінде ашық аспаным, болсын шыдайым асудан асып жастарым. Сен гүлденмелер қазағым алға, қазағым менің. Шығар бұл намыстың амбассадорлары, яғни қазақтар, яғни астақтар. Біз арманға жеткенше болашағы бізбенсіз жасайық ендеше. Әрине жаралған намыстамыз, қаһарман халықпыз. Біріксек суықта жылы түнде біз та жарықпыз. Ең жасыл орман тау, көл ашық аспан, бұл байлар әділдік дастан, жаңа Қазақстан. Кең байтақ жер